Бүгін, достар, бізде ұшақтағы оқиға болады. Біз каникулға шықтық қазір. Ух ты, қараңдар, біз аэропортта отырмыз, ұшатын уақытымызды күтіп отырмыз. Самолетімізді 14-13 пассажирмен кетіп барамыз. Сәлем, достар, сіздермен бірге Жүканай. Бүгін бізде қызықты ойындар болмақ, себебі бұл ұшақта болатын история. Ал менде жаңа скин, мені құттықтап қойсаңыздар болады. Осындай өзімнің түрімді өзгертіп алдым. Ұшақ ұшпастан бұрын өз орнымызды тауып алайық. Ух ты, капитан айтады. Баршаңызға сәлем, жігіттер мен қыздар. Бұл сөйлеп тұрған ұшақты капитаны. Ұшақ ұшу уақытына жақындады. Отыруларыңызды сұраймыз. Одан кейін стюардессалар айтады. Және сіздерге сәтті және жағымды ұшуға сәттілік тілейміз. Ал сонымен біз өз орнымызды табуымыз керек. Менде 7G деген орын екен. Алдымен мына ұшақтың ішінде бізде история болатын болғандықтан, мына жерлерді бір қарап алайық. Так, сонымен ұшуға әлі де 33-32 секунд бар. О, міне, қараңдаршы, айтқандай, достар, мына жерде менің терезеден қазір видті көре аламын. Видтан бұрын өзімнің түрімді қараңдар. Уай, қандай красавица мына қыз деген! Шашын айтса, киімін айтсаңдаршы, то өзіме сындым бар ғой. А сендерге қалай, менің жаңа скинім ұнады ма, достар? Ұнаса, комментарийға жаза кетіңіздер. Айтқандай, осы видеоға лайкты аямай басып тастаңыздаршы. Ең көп лайк менде 66 лайк екен бір видеомда. А давайте 100 лайкқа жеткізіп тастайық, ну пожалуйста, достар. Сонымен біздің ұшақ, вау, мынаны қараңдар, достар, дірілдеп жатыр ғой. Айтқандай, ұшаққа мініп көргенсіңдер ма? Мен мініп көргенмін. Ұшақ менің негізі былайынша фобиям ғой. Вау, қараңдар. Дырррр. Бітті, біз ұштық, достар. Юху, уже түн болып кеткен ғой, мә саған. Құрметті ladies and gentlemen, біз аспанға сәтті ұштық. Енді орындарыңызға отыра десеңіздер болады. Дейді. Сонымен біз алдымен пассажирлермен давайте танысып алайық. Ойбай, так, привет дейік. Бір қазақтар бар ма екен мұнда? Кім қай тілде сөйлейді екен? Так, арамызда түріктер де, английский ойыншылар да болуы мүмкін. Мұнда стюардессалар отыр екен. Так, біз енді мына жақты аралайық. Бағана аралап үлгермей қалдық, ұшақ ұшып кете ма деп. Мә, мына қараңдар, неше түрлі скиндар жүр ғой, достар, роботы жүр. Мама, мәссаған, достар, не болып жатыр? Мәссаған! Ханымдар мен мырзалар, бізде қолайсыз жағдай орын алды. Өтінемін, орындарыңызға отыруға сіздерге кеңес беремін. Және де сабырлық сақтайық. Өтінемін, орындарыңызға отырған кезде ремендеріңізді тағып алыңыздар. Бұл біз қазір ЧП-мен, яғни ЧП деген андай жағдай ғой, төтенше жағдай. Қазір біз төтенше жағдайды қолға аламыз. Ал бисмилля! Oh my God, мұнда қып қызыл бірдеңе жүр дейді, қап қара қызыл көзді. Мама, қашыңдар, монстр мынау! Алдында детский бізде, білесіңдер ма, балабақшаға келген монстрлар ғой. Ё-моё, мама, қайда қашамыз? Е, қақта жүр анау? Ё-моё, достар, ужас! Так, қайда? Мо, түрін қара, қараңғы іші, ё-моё, дым көрінбейді. Осы жерде күтейік. Мама, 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 ой, ойбай, достар, мына жақтан шұбырып жатыр. Мына жаққа қарай қашайық, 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 тұрып қалмайық, масқара ол бізді ұстап қалмасын. Так, қай жақта келе жатыр? Мына жақтан. Ойбай, мына жаққа келе жатыр ғой деймін. Әне жүр! О, әне, не, не, жақыннан көргенсің ғой монстрді. Мәссаған, достар, ана жақта біреуге тиісіп жатыр. Ай, біреуді, айбай, біреу ұтылып қалды ана жерде. Так, осы жерде күтейік, адамдар жүгіріп келатса, бері қарай келе жатқаны. Ойбай, ой, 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 хоррор ғой мынау, ё-моё. Келе жатыр. Давай, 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 қарай жылжы, жылжы, жылжы. Көріп қалсақ, қашамыз. Мама, а мынау келе жатыр! Қаш, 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 қаш! Ойбай, біздің артымыздан келе жатыр, достар. А, мына адамдар мына жаққа кетіп бара жатыр ғой қайтадан. Ё-моё, уф, мә, достар, свет жанды ау наконец-то. Ё-моё, капитан айтады. Өте керемет. Біз бұл жағдайды шештік. Енді төтенше жағдай болмайды деп сұраймын. Ой, тілеймін. Және сізден бұл жағдай үшін кешірім сұраймын. Мәссаған, бізге стюардессалар айтады. Құрметті оқырмандар, біздер қазір пиццаны таратып шығамыз. Орындарыңызға отыруларыңызды сұраймыз. О, пицца таратты бізге. Мәссаған, менде пицца бар. Еще жаңа неде, стюардессада не болды? Ойбай, не? О, бір нәрсе, бір нәрсе деді ғой мынау. Не айттыңдар, ей? Маған су беріңдерші, мен су алып үлгермей қалдым, қыздар. Қыздар. Өлә, аналар бері қарамайды. Қыздар. Ей, ойбай, ей, ей, су беріңдерші деймін. Мына кісілер неге ондайсыңдар сендер? Неге менсінбейсіңдер адамды? Кола беріңдерші, шөлдеп кеттім. Пиццаны жалғыз өзің қалай ішемін? Өлә, аналар менсінбейді қасқа. Ойбай. Ал, не болды, ал? Баршаңызға сәлем, сіздермен сөйлеп тұрған пилотшы. Өтінемін, орындарыңызға отырыңыздар, себебі біз қазір турбуленстен өтеміз. А турбуленс деген ол қатты жел де найзағай болуы мүмкін. Өтінемін, орындарыңызға отырыңыздар. Ал, онда біз, так, орнымызға отыруға асығайық. Иә, бізге орнымызға отырыңдар деп. Басталды, басталды. Мына қараңдар. Мә, менде бұндай бір рет болған, достар. Екі рет па болған. Осындай турбуленстерден өткенбіз біз. Мә, қорқынышты прям ше, ё-моё. Мен қорқамын негізі самолетке мінгеннен. Так, өттік па, өтпедік па? Вау, мына қараңдар. Уау. Даланы қараңдар, астымызды бұлт қой, анаға сұп сұр, көрдіңдер ма? Ту, ойбай, ё-моё. Төтенше жағдай, төтенше жағдай. Біздің оң қанатымыз самолеттің өртеніп жатыр. Oh no! Енді қайта қазір сіздерге қауіпсіздік үшін бізде суға түсетіндей бекетті киім беріледі. Өтінем, киіп алыңыздар. Қазір біздің ұшақ суға құлағалы тұр. Сабыр сақтаңыздар. Барлығыңыз аман қалуға тырысыңыздар. Ё-моё, достар, өртеніп жатыр ғой. Қалай өртеніп кетті ол? Жаңа турбуленс дегеннен ба? Мынаны қараңдар, шашылып жатыр до того ше. Мына киімдер ше, мен әйтеуір біреуін киіп алдым. А, маған от тиіп кетті дейді біреу, айқайлап жүр. Көзіміз бұлдырлап бара жатыр, достар. Түтіннен уланып жатырық па? Не болып кетті? Біз қайдамыз, достар? Суда? Мәссаған! Ей, судан секіріңдер! Ей, су жеп жатыр біздің жанымызды. Давай, давай, мынаған секірейік. Ух, ойбай, масқара! Су біздің жанымызды жеп қояды екен. Мына қараңдар, мына жер түтін түтін болып жатыр. Самолетіміз құлаған. Біз мына самолеттің бір басындамыз. Ойбай, достарымыз айтады: «Мұнда жағалау бар екен, алақай», — дейді. Ура! Мына пиццаны, менде еще пицца бар, достар. Мәссаған, жағалауға дейін жүзіп барайық онда, достар. Уф, мә, масқара! Аман қалсақ болар еді. Мә, мынау не деп жатыр? Мынау робот не дейді? «Мұнда мұрны шығып тұрған не нәрсе?» — дейді. Мұрын? Қайдағы мұрын? Суда мұрын болмайды ғой дейді біреу, айтады. Акула, акула дейді. Қане акула? Мама, жағажайға жетіп алайық, достар. Акуласы несі? Қане акула? Көріп тұрсыңдар ма, достар? Мен вообще көріп тұрған жоқпын. Ойбай, ойбай, мәссаған, мына қараңдар! Акула ма? Жоқ, акула емес, қанаты жүзіп кетті. А, менің жаным кетіп бара жатыр, достар. Секір, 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 секір! Акула да келді. Ё-моё, мынау мен жеп қоятын болды ғой. Ё-моё, ана қараңдар, мен қалып қойдым, достар. Уф, ё-моё, ойбай, жүріп отырайық. Мама, денем түршігіп кетті менің, достар. Мынау жүріп кеткені ше, мынаның қанат тез тез. Мама, қалып қоймау керек. Әне, жағажайға апара жатыр бізді. Ужас, ужас, достар! Мына жақта түтін түтін екен. Ужас! Ойбай, ана акула қайда кетті енді? Жағажайға жетіп алайық. Масқара, масқара! Суға тиіп кетпейміз, абайлаймыз. Жаным аз ақ қалды. Так, опа! Ал акула қайда? Әне, келе жатыр акула. Мә, артымыздан кепті. Ё-моё, мына су опасный екен, достар. Акула түтін ба, мына жақ тұман ба, немене? Ё-моё! Ей, акула, мә! Тси, кетіп қалды. Достар, біз жағажайға келдік. Мұнда не бар? Орман ғой мынау дейді. О, түтін кетті, көзіміз ашылып қалды ғой. Так, достар қайда? Ей, достар, мен қалдырмаңдар, мен қорқамын, достар. Мына жақта жүр екен ғой. Так, мә, нешеу қалдық суда? Нешеуіміз кетіп қалдық жаңа монстрға? Нешеу ұсталды өзі? Так, ух ты, мына қараңдар! Ей, көзімді, ей, ұрма көзімді, көзімді ұрып жатқан емес. Мына қараңдар, мына орманның ішінде, так, не бар? Су, үңгір. Басқа не бар екен? Так, бізге достарымыз не дейді? Бізге мына орманның ішінен тамақ табу керек дейді. Так, мына орманнан тамақты қалай табамыз? Орманда тамақты міндетті түрде табу керек дейді ғой. Қарнымыз ашты бірақ бәріміздің, рас ол. Шынымен қарнымыз ашты. Мыналарда пицца бар. Мен пиццаны бағана жеп қойдым. Так, біз қаяққа келдік? Ал. А, мында алма ағашы екен, достар. Мыналар бізде алма ағашы екен. Алма ағашын табыңдар дейді. А, бізге алма берді. Біреуің таптыңдар ма, не? Менде бір алма тұр. Так, бірақ мына алманы жеуге болмайды. Жеуге болмайды. Өйткені сырты жуылмаған. Екіншіден, бұл далада өскен. А далада не болатынын, болмайтынын біз білмейміз. Ух ты, Аяру деген біреу жүр. Аяру, привет. Так, енді бізге айналаны қарап қайтыңдар дей ма? Так, о, жаңбыр жауды. Жаңбыр анау тура монстрлардан қашқан кезде де осы жаңбыр жауып еді ғой, білесіңдер ма? Мұнда да жаңбыр зиян екен. Так, біз енді, бізді қайда жіберді? Мәссаған. Oh, no, дейді бізге, пастак айтады. Мынау қозғалатын тастар дейді. Біз мына тастардан өтуіміз керек дейді бізге. Снор қалай айтамын? Так, кеттік. Бізге 60 ақ секунд берді. Еще біз деген ең артында келе жатырмық. Так, ойбай, шатастырмаңдар. Мыналардың секіргендері біздің көзімізге кедергісі еткен. Асықпаймыз, бірақ тез тез қимылдау керек. Мына қараңдар, тастар қозғалып тұр. Әлі ешкім құламаған ба? Әлде ең соңында келе жатқан көрінбей қалды ма маған? Ойбай. Так, так, так. Мынау шығып үлгермесек, біз 30 ақ секунд қалды. Мама, тездет кішкене, Жүканай. Әйтпесе біз қазір қалып қояйын деп тұрмыз. Мынау тастар, ойбу, тағы біреу қалып қойыпты ең артында. Мына тастар әйтпесе не қылады дейді. О, өтіп болдық уже. О, айбай, абайла ана жерді. Мына жердің парша пұршасы шығады дейді. Достар, мына жақта тұр ғой. Ал, ух ты, мына жақта зындан тұр, қыздар, достар, жігіттер, ұлдар. Мына зындан неғып тұр мына жерде? Қорқынышты че-то. Так, бес, төрт, үш, екі, бір. Ал, қалай быт болады екен, ал көрейік. Вау, төбесінен тас түсті, достар. Мәссаған. Болды ма? Біз қалай шығамыз? Так, мә, қандай соска болып тұр мен, соска, соска. Жындым, ойбай, жындым, сындым, жестко дейтін бар ғой. Жындым деп. Ойбай, ше. Так, ана жерден есік ашылды, мәссаған. Кеттік, достар. Ой, қайта жауып қалды. Татыңдар, опасно болуы мүмкін. Айбай. Ей, тас соқты ана қызға. Жаны кетпейді екен бірақ, иә? Да, жарайды. Біз келдік енді. Шығамыз. Қайда барамыз, достар? Қайда барамыз? Нешеу қалдық? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бес ақ адам қалдық па, не? Басқа ешкім жоқ па, достар? Ойбу. Үшеу? Мына жерде үшеуміз. Мә, үлгермей қалған ба достарымыз сонда? Так, жағажайда не бар екен, көрейік. Мынау ағаш. Так, вау, суды қараңдар, қандай. Ойбай, анау түсіп кетті. Суды қараңдар, күшті болып тұр. Су әлі де зиян екен бізге, достар. Так, енді, так, біреу айтады. Мен бұл жерден бір нәрсені, күдікті бірдеңе байқап тұрмын дейді. Не байқап тұрсың? Бізге де айт, давай. Oh, no! Ойбай! Не, мынау монстр! Қаштық дейді, достар. Лабиринттің ішінен қашамыз. Мама, кеттік, түстік. Мама, анау қуып келатыр мені. А, қуып келатыр, қуып келатыр. Қаш, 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 қаш. Лабиринт, достар, мынау. Блин. Лабиринттен қалай шығамыз, достар? Мә. Мама, шығатын жол қайда? Достар, шығатын жол қайда? Айбай. Мә, мә, мә. Ё-моё, мен қалып қойдым. Адасып кеттім мен, уже адасып кеттім, достар. Ё, ана монстр, анан қараңдар. Кетті ма? Кетпеді ма? Кетіп қалды деймін, иә? Ой, ё, тупик екен ғой. Мә, достар, 25 ақ секунд қалды. Қайдасыңдар? Қайдасыңдар, достар? Монстр! Артымнан қуды монстр. Ё, шығатын жерге қайтып кетіппін ғой мен. Шатастым мен, достар. Ё-моё. Қайқа қарай барамын мен? Ё, достар, жеті, алты, бес, мә, мен біттім. Төрт, үш, екі, бір, ноль. Мә, достар. Қалып қойдым. Бочтым шықты. Ё-моё, достар. Каналға жазылып қойыңыздар. Мен мына ойыннан өте алмадым. Қалай өту керек еді, қай жермен жүру керек еді, жазыңыздаршы. Құрысын, тағы бір ойнағанда ұтайын ендігісінде. Сіздермен бірге болған Жүканай. Всем пока пока. Каналға жазылуды ұмытпа.